Шымкентте күйдің 30 жағдай етер келді. Оның белгілері бар 14, белгілері жоқ 16. 13 адам инфекциялық сатсынарға жатқызылып, 17 адам үй бақылауын алынды. Қазіргі таңға мамандандырылған инфекциялық стационарларда барлығы 883 орын бар. Төсек орын толуы 25%-ды аурайды, 464 төсек орын бос. Инфекциялық стационарларда 219 ауқасемдеріде, жансақтау бөлімде 135 төсек орын бар, 26 ауқасемге болдауда. Бір дәулік ішінде қалада 410 адам вакциналанды, ал бірінші компания 191, 200-ші компания 222 екен. Бұл басталғалы барлығы 597167 адам вакцинацияланды. Оның ішінде 583347 адам вакцинаның 2-ші алды. Pfizer вакцинасының бірінші компонентін 45752 адам екінші компонентті 20368 адам қабылдады 109475 адам ревакцинацияланды